Армыстар құрмет көрермен қауым, эфирде ашығын айтай хабары. Бурабай ауданына қарасты Мәдениет ауылындағы Есмағамбет Смайлов атындағы орта мектеп жақында өзінің 100 жылдығын атап өтті. Мәдениет ауылының құрылғанына биыл 94 жыл. Білім ошағына қалайша 100 жыл толды деген заңды сұрақ туындауы мүмкін. Ендеше бүгінгі хабарымызда аталған білім ошағының тарихы, алдағы жоспарлары туралы әңгімелесетін боламыз. Ал студиямыздың қонағы Есмағамбет Смайлов атындағы Мәдениет орта мектебі тарих пәнінің мұғалімі Үмітжан Егубаева. Үмітжан Рахымқызы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Мәдениет ауылы 90 жылдығын 2019 жылы атап өтті, ал мектепке бұйыл 100 жыл. Яғни білім ошағы ертерек ашылған болып тұр ғой, иә? Яғни бұл сұрақ біздің жаңа 100 жылдық мектеп, 100 жылдығына дайындала бастаған кезде бұл сұрақ барлығын көп кейінде болды. Қалайша, жаңа 2019 жылы ауылдың 90 жылдығын тойладық, а мектепке 100 жыл тойлап атырмыз деген сияқты. Сондықтан енді сіздердің бағдарламаларыңызды пайдаланып, мен осы сұраққа кішкене жауап беріп кеткім келеді. 2019 жылы біз ауылдың 90 жылдығын тойлаған кезде біз жаңа ауылдың құрылғанын емес, ауылдың пайда болуы емес, біз колхозға кіргеннің 90 жылдығын тойладық. Енді өзіңіз білесіз, 1920 жылдардың аяғында кеңес үкіметі жаппай отырықшыландыру және ұжымдастыру саясатын жүргізді. Яғни бұрынғы ру-ру болып бөлік болып отырған ауылдарды бір жерге жинақтап, колхоз құрды да жаңағы ерікті болсын, еріксіз болсын, жаңағы ауылдар сол колхозға кіруге тиісті болды. Енді ол біздің мәдениетті дайналып өтпеді, сол мәдениет және қазіргі мәдениет тұрған жерде жеке-жеке отырған ауылдарды жаңағы бір жерге топтастырды да 1929 жылы қазіргі мәдениет тұрған жерде Жарқызыл серіктестігі деген үлкен колхоз құрылды. И сол жаңа кіші ауылдар сол колхозға кірді. Сол 2019 жылы біз сол колхоз болып құрылғанымыздың 90 жылдығын тойладық. Ал енді қазіргі мәдениет тұрған жерде ауыл қашан пайда болды деген сұраққа келетін болсақ, әрине оның тарихы тереңде жатыр. Енді әрге бармай, 18 ғасырдағы Абылай хан өмір сүрген Кенесары хан уақытын алатын болсақ, біздің ауылдың тұрған жерлері қазір сол Абылай ханның, Кенесары ханның атының тұяғы тиген жерлері ғой. Бұл жерде ол кезде ауылдар бөлек-бөлек, мыңдайдаған билер, жаңағы байлар бір-бір ауылды ұстап басқарып отырды ғой. Ал енді мектеп жұмдастыруға дейін болып тұр ғой, сонда жаңа 1923 жылы. Тағы енді өзіңіз білесіз, 1917 жылы кеңес үкіметі билікке келген кезде алғашқы қабылдаған бағдарламалардың бірі ол сауатсыздықты жою болды. Жаппай қазақ халқы сауатсыз деп есептелді ғой. Сондықтан осы мақсатта олар 1920 жылдардан бастап сауатсыздық жойылсын деген үлкен қоғам құрылды, бағдарлама қабылданды. Сол себепті аймақты басқарып отқан жаңа басшыларға, ауылды, ауданды басқарып отқан басшыларға жаңа өз аймақтарында осы сауатсыздықты жаппай жоюға бұйрықтар берілді. Міне осы бұйрықтың негізінде біздің Мәдениет ауылында да жаңағы сол кездегі білімді көз ашық азаматтар сол жоғарыдан келген жаңағы бұйрықты қаулыны жүзеге асыру мақсатында әр жерде мектептер ашылды. И соның бірі жаңағы біздің жерде 1923 жылы жаңағы қазір біз 100 жылдығын тойлап отырған мектеп ашылды. Аймақтық мектеп. Аймақтық мектеп ашылды. Жаңағы жан жақта отырған кіші ауылдың балалары бұл аймақтық мектеп болғаннан кейін сонда келіп жаңа оқуға тиісті болды. Алғашқы мектеп ашылған кезде жағдай қалай болған? Алғашқы мұғалімдер, жаңағы мектеп директоры, кімдер сабақ берді? Әрине біз жаңағы 100 жылдықты айтқанда біз Баймұрат Шақашевті айтпай кете алмаймыз. Сол кездегі жаңағы ауылдағы білімді мұғалімдердің бірі болған. Сол кісі жаңа бастап Қотыркөлдегі жаңа бір байдың екі қабатты үйі болған екен, ағаш мектеп. Сол мектепті бұзып жаңа біздің қазіргі Мәдениет ауылы тұрған жерге көшіріп әкелген, өзі сол мектептің директоры болған. Енді ол кезде жаңа Ысқақов Қалибек, Федоров Иван, Андықожа Бабин деген мұғалімдер жұмыс істеген және жүзге тарта оқушы болған екен. Сол кезде қазір біз көзіміз көрген аталарымыз марқұм кеткен, сол айтып отыратын сол мектептің алғашқы оқушылары біздер болдық деп. Соның бірі жаңағы қазіргі біздің мектептің аты аталатын Есмағамбет Самратұлы Смайлов, филология ғылымының докторы, профессор, академик, әдебиеттанушы, сыншы. Сол кезде ол 12-13 жастағы бала екен және ол кісі естеліктерінде жаңағы осы мектептен жаңағы мұғалімдерден қалай білім алған аруақты еске түсіріп жазып отырған. Енді ол кездері оқулық мәселесі қалай шешілді? Әрине жаңағы қабылданған шешімдерде басты мақсат ол терең білім болмаған бастапқы кезде әріп таныту, яғни сауаттылыққа бағыт берілген. Сондықтан жаңағы сол
әріпті танитын жаңа мұғалімдер алғашқыда өздері әріпті үйреткен. Оқулық енді болмаған жаңағы әккейінен оқулықты өзіңіз білесіз, біздің алаш қайраткерлері Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсыновтар, Қаныш Сәтбаевтар алғашқы оқулықтарды жазды ғой. Сол оқулықтарды ауыл-ауылға таратқан ғой. Бірақ үлкендердің айтуы бойынша жаңа оқулық бастапқы кезде мұғалімде ғана болған екен. Сонда жаңа үлкен аталарымыз айтады, жаңа кезек-кезек оқыған кезде әлгі кітапқа сондай бір ұқыптылықпен қараймыз, сыртыңыз қолымызбен сыйпап, жаңа бүлдіріп алмайық деп бір-бірімізге сондай бір аялап сөйтіп тапсыратынбыз деп үлкендер айтып отыратын. Ұлы Отан соғысы және одан кейінгі жылдардағы кейін кездерді мәдениет мектебі қалай басынан өткерді? Әрине, бұл ең бір барлық Қазақстан халқына төнген үлкен ауыртпалық жылдар болды ғой, және оның мәдениет ауылы да айналып кетпеді. Енді кішкентай ғана ауылдың өзінен өзіңіз білесіз, 120-ға жуық жаңа ер азамат майданға аттанды. Солардың 80-нен астамы қайтып оралмаған. Яғни 80-ге жуық бала әкесіз қалды деген сөз ғой. Сондықтан жаңағы мектептерде де өте қиын болған. Жаңағы 13-14 жастағы балалар бір үйдің отбасын асыраушысы болған ғой. Сондықтан олар кейбір кезде күндіз мектепке бара алмағандықтан, ол кезде кешкілік мектептер ашылды ғой. Сол үлкен ауыр жұмыстардан кейін ерінбей кешке жаңа кешкілік мектептерде оқыған. Міне осы тұста сол Ұлы Отан соғысы кезінде бір еңбек сіңірген мұғалімді аты жөнін айтқым келеді. Ол жаңағы Әбдірахманова Жәмила Бекахметқызы, ұстаздардың ұстазы. Жаңағы осы соғыс жылдарында күндіз жаңағы жасөспірім балаларға сабақ беріп, кешкілік ересек адамдарға жаңағы сабаққа келе алмай қалған балаларға сабақ берген 44-45 жылдары. Және сол кезде үлкен жаңағы марқұм өткенде баяндамада айтып өттім, марқұм бір Әбжан атаның әңгімесі есіме түседі. Сол кісі айтады, жаңағы кішкентай балалардың кейбір кезде мектепке баратын аяқ киімі болмай, анасы жаңа мектепке арқалап апаратын дейді. Арқалап апарып, сабақ біткеннен кейін арқалап әкететін дейді. Бұдан біздің жаңа қазақ аналарының, қазақ ата-аналарының, оқушыларының оқытуға деген үлкен бір құштарлығын көреміз. Әрине, қиын жылдар болды. Соғыстан кейінде де қиын жылдар болды. Соғыстан қайтқан жаңағы қаруын қаламға айналдырған біздің ардагер ұстаздар болды. Өзіңіз білесіз, Нәлі Бекетаев, Шқажкенов, Дүйсенбай аталарымыз. Енді сол адамдар білім бермесе, жаңағы қазіргі кезде шыңның шыңына шыққан, биіктің биігіне шыққан біздің ауылдан өзіңіз білесіз, ондаған жаңа генералдар, полковниктер, ондаған ғылым докторлары, жаңа қарапайым еңбек адамдары жаңағы үлкен биікке шықпас еді. Негізінен сол жаңа соғыстан кейінгі берген білімнің арқасында көптеген біздің ауылдан жаңағы ұл адамдар шықты деп айтуға болады. Енді өзіңізде, бізде сол мәдениет орта мектебінің түлегіміз, өзіңіз оқыған кездегі мектеп туралы не айтар едіңіз? 40 жылдан бері еңбек етіп келе жатырсыз, қандай өзгеріс бар? Енді жалпы мен 70-ші жылдары білім алдым мектепте. Баймұрат Жақашев салған жаңа мектепті көрдік, бірақ біз енді ол мектепті, біз жаңа мектепте оқыдық қой, жаңа екі қабатты жаңа мектеп салынды. Ал жаңағы дене шынықтыру пәндерінде, еңбек пәндерінде жаңағы Баймұрат Жақашев салған мектепке баратынбыз. Ол мектепті біз енді көрдік. Енді қазіргі кезде мынау кеңес дәуірінде болған көп жаңағы қабылданған қаулыларға, шешімдерге бір сын көзбен қараймыз ғой, тарих болмаған сияқты. Ашын мәнде менің ойымша сол кеңес дәуірінде жалпы білім өте жақсы берілді біз оқыған кездері. Себебі қазір мен және менің замандастарым сол кезде оқыған қазақ тілін жаңа ережелерді, қазақ тілі әдебиеттен жаттаған өлеңдерді, орыс әдебиетінен жаттаған өлеңдерді әлі күнге дейін жатқа білеміз. Және бәріміз сауаттымыз, өте сауатты жазамыз. Сол кезде наша оққандардың өзі қатесі сауатты жазады. Сондықтан біз ол кезде ойлаған жоқпыз, біз бір жаман қоғамды өмір сүріп жатырмыз деп. Біз өте жаңа болашақтан үлкен үміт күттік. Мұғалімдер де өте мықты мұғалімдер болды. Әрине, қазіргі заманмен салыстыру өте қиын. Қазіргі уақытта технология дамып кетті, өзіңіз білесіз. Технология дамып, мықты өте білімді жастар жаңа толқын біздің соңымыздан еріп келе жатыр. Сондықтан жаңа әрине айырмашылық бар, бірақ ол кезде де білімге үлкен бір жақсы көзқарастан негізі. Енді оқушылардың ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындығы туралы не айтасыз? Енді бір жыл одан да ертеректен дайындалады ғой. Әрине, бұл ұлттық бірыңғай тестілеу бұл мектептің көрсеткіші, мектептің абыройын көрсететін ең бір негізгі не жаңағы тест. Енді мақтанарлықпен айтайын, биылғы жылды алайын, биыл мен өзім
сынып жетекшісі болдым да, 11-ші класс шығарып салдым, 8 оқушы шығарып салдық, сол 8-дің екеуі алтын белгі егері болды, екеуі үздік аттестат егері болды. Енді оны табыс еткеннен кейін ұбытының көрсетмесін, нәтижесін күтеміз ғой, қалай болады екен деген жаңа күдік та болды. Ей, міне Құдайға шүкір, жаңағы осы 8 баланың 7-уі жаңа білім грантына түсті ақысыз. Жаңағы бұл біз үшін үлкен көрсеткіш болып есептеледі. Жалпы ұбытыға дайындау бізде өте жоғары жақсы жолға қойылған. Мысалға қала жерде репетитор жалдап нетеді жоқ. Біздің ұстаздарымыз түстен кейінгі уақытымызды, бос уақытымызды бірде бір жіберіп алмай осы балаларды ұбытыға дайындау, бұл бұрыннан бізде бір дұрыс жолға қойылған, қалыптасқан нәрсе. Мектеп жанынан бірнеше үйірме клуб ашылып жұмыс істеп тұр ғой. Ол қандай үйірмелер, қандай бағытта жұмыс істейді? Енді бізде көп үйірмелер, енді соның бір маған жақсы, өзіме ұнайтын үйірме бұл асыл әжелер үйірмесі мен клубы, бұл және әкелер клубы. Асыл әжелер бұл бізде мынау үлкен әжелеріміз бар. Кешегідей сол 100 жылдық өткізген бір іс-шараларда сол әжелеріміз бірден сразу киімдерін бәрін киіп келіп, жаңа бұрынғы ескілеңдерін айтып, жаңағы еңбек сабақтарында балаларға тоқымашылық, жаңа талаша тоқу, клиент тоқу деген сияқты сол нелерін көрсетіп, өздерінің өткен өмірлерінен жаңағы қыз балаларға тарихын айтып, үлкен тәрбиелік мәні бар осы әжелер клубы, жақсы клуб. Ал әкелер клубы мынау ер балалардың арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруға, жаңағы ер азаматты ер азамат ретінде тәрбиелеуде үлкен рөл атқарады. Одан кейін мынау сұңқар патриоттық клубы бар. Ол қазір біз ер балалардың бойындағы патриотизмді, отанға деген сүйіспеншілікті тәрбиелеу мақсатында құрылған. Одан кейін туған жерім, туған тарих деген жер су аттарының тарихын оқушыларға үйретіп, яғни өте көп бізде жаңағы үйірмелер жұмыс істейді. И ол үйірмелер жаңағы балаларға үлкен тәрбие береді деп ойлаймын. Мектеп жанынан ашылған күрес үйірмесінің тәрбиеленушілері, олардың жетістіктері өте көп. Бұл үйірме жалпы қашан ашылды? Осы күрес мектебінің қандай спортшылар шықты? Жалпы енді спорт бұл біздің мектепте сонда біз оқыған тұста қалыптасқан 70-ші жылдары. Ол кезде дене шынықтыру пәнінің мұғалімі, қазір марқұм болған жаңағы Нұрғалиев, Өміртас Нұрғалиұлын атап өтуге болады. Сол кісі ұйықтамай, жаңа шаршамай балаларды спортқа баулады. Ол үлкен жетістіктерге жетті. Көптеген республикалық жарыстарда ол кісінің оқушылары сол жаңа кейін сол кісінің жолын қойып мұғалім болған жаңағы Балташев Қуат, Өмірзақович, Иманқұлов, Бекәлі ағаларымыз, Бесембаев Сұңғат деген ағаларымыз жаңа спорттан мәдениет мектебінің үлкен атын шығарған еді. Одан кейін ол кісіден кейін ол кісінің шәкірті Балташев Қуат Өмірзақович, ол кісі де өкінішке орай марқұм болып кетті, тамаша спортшыларды тәрбиеледі. Өткен жылы біз қатарынан екі сол кісілерді еске алу мақсатында облыстық турнир өткіздік. Жаңа сол турнирлерде жаңағы жан жақтан облыстан үлкен жаңағы күреспен айналысатын балалар келді. Енді мынау Қуат Өмірзақовтың шәкіртін алатын болсақ, өйткені Фапсалды өзіңіз білесіз, иә, бүкіл Қазақстанды бағындырып жатыр. Дүние алдағы уақытта дүниежүзілік жаңағы олимпиадаға қатысу мүмкіндігі бар азиялық чемпион, сол жаңағы мен айтқан Қуат Өмірзақовтың шәкірті. Енді қазіргі кезде де спорт өте жақсы жолға қойылған. Біздің қазір дене шынықтыру пәнінің мұғалімі Ахметбеков Теміртас Асылбекович бұл жолда жаңа үлкен қыруар жұмыстарды атқарып келе жатыр. Жаңа спортшылар жаңағы нетіп келе жатыр өсіп, ешқандай нелерге қарамастан, жаңа қиындықтарға қарамастан, ол кісі қай жерде жаңағы күрестен жарыс болады, сол жерге барып міндетті түрде жаңа жүлделі орындар алып келеді. Ол кісінің өзінің баласы жаңа Асылбеков Диас үлкен бір үміт күтетін спортшы болайын деп тұр. Негізінен осы орайда демеушілер туралы айта кеткім келеді. Біздің мәдениет ауылында демеушілік несі өте жақсы жолға қойылған. Кейбір кезде мен өзім де таң қалам. Кез келген бір іс шарада жаңа айтып отырмын ғой, осы екі спортшыға біз турнир өткіздік, бірінен кейін бірін облыстық. Өткендегі жаңағы мектебіміздің 100 жылдығын өткізуде, оның алдында жаңағы ауылдың 90 жылдығын өткізуде сразу бірден демеушілер ешқандай несіз жаңағы демеп, қарат жағынан болсын, қай жағынан болсын үлкен көмек көрсетеді. Ол бір жақсы жолға қойылған үрдіс деп. Демеушілер олар ауыл тұрғындары, мектеп түлектері, мектеп түлектері өте жақсы жолға қойылған ол жағы. Мектептің алдағы жоспарлары қандай? Енді мектептің қазір бізден кейін жаңа айтып отырмын ғой, өте білімді жас буын келе жатыр.
кадрларга карап отырсак, жаңа билим беру технологиялар бар өте жоғары дамыған жаңағы сондықтан болашақ сол жастардың қолында деп ойлаймын. Енді біз зейнеткерлікке шыққаннан кейін біз енді сол жастар мектепті ұстайды деп жаңа ойлаймыз. Енді осы тұрғыда мен қазіргі мынау бір жаңа зерттеу жұмысын, олимпиада жұмыстарындағы жетістіктерімді кішкене айта кеткім келеді. Жаңағы мынау зерттеу жұмысына келетін болса, жаңағы жуырда ғана біздің мектепте бір әріптесіміз кім Мұратов әділет деген әріптесіміз бар, жас азамат, жаңа технология сабағынан дәріс береді. Сол жаңа өзінің үйінің маңайында жылыжайлар орнатып жасаған, ол жаңа біздікі сияқты кішкентай емес, кәдімгі үлкен көлемі бар жылыжайлар. Сол жылыжайларда біздің жақта өсетін көкөністермен бірге біздің жақта өспейтін оңтүстікте өсетін көкөністерді жаңағы нетіп практикадан өткізіп, жаңа тәжірибе өткізіп соларды баптайды. Содан 3-4 жыл болды, ол зерттеу жұмысын жүргізіп жүр, бір оқушыны таңдап алды. Сол зерттеу жұмысына қарбыз өсірді біздің жақта. Сол былтырғы жылы кәдімгідей оңтүстіктің қарбызынан шыққандай айырмашылығы жоқ үлкен қарбыздарды өсіріп, сол бойынша жаңағы зерттеу жұмысына қатысып үлкен жүлделі орынға ие болды. Биылғы жылы тамшылата суару дейді, бізге суару ма суару, оның суарудың бірнеше әдістері бар екен. Сол үлкен жаңа жылыжайда жұмыс істеп отырып, жаз бойы жаңа оқушысы екеуі қай уақытта қалай суарғанда жаңа үлкен мол өнім алуға болады деген мақсатпен зерттеу жұмысын жасады. Ауданнан бірінші орын алып, не жуырда ғана облыстан екінші орын алып келді. Үлкен бір үміт күтетін ер азамат біздің әріптесіміз. Физика сабақтарынан былтырғы неде олимпиадан аудандықтан өтіп облыстан орын алдық. Бастауыш сыныптарға арналған жаңа абай оқулары өзіңіз білесіз, жаңағы зерде деген үйлерден біздің оқушылар жүлдесіз келмейді. Ол жаңағы біздің жас буын әріптестеріміздің жаңағы тәжірибелі білімді ұстаздар екенін көрсетеді. Әрине мектептің болашағы үлкен, бірақ сонымен бірге жаңа біздің кішкене бізді енді бір қаупымыз да жоқ емес. Өзіңіз білесіз, қазір қазақ ауылдарының мектептері сан жағынан оқушылар азайып келеді. Мысалы біз оқыған жылдары 400-ге жуық бала болған, мен оқығанда 362 бала болған 70-ші жылдары, қазір 73 бала бар біздің мектепте. Осындай үлкен жетістіктерден жаңағы бүкіл облысқа әйгілі мектеп қой, сонда осындай балалардың азайып бара жатқаны барлығымызды алаңдатып отыр. Жаңа айтамыз ғой, мектебі жоқ ауылдың болашағы бұлыңғыр, болашағы жоқ деп те айтуға болады. Сондықтан бұл біздің үлкен қазір ауыл тұрғындарын жан жақта жүрген азаматтарымызды алаңдатып отырған үлкен бір біздің өзекті проблемамыз деп айтуға болады. Одан басқа қазір өзіңіз білесіз, мәдениет ауылы гүлденіп келеді, жолымыз салынып ауылдан шыққан жаңа демеушілеріміз, азаматтарымыз барлық жағдайды жасап отыр. Тек қана осы мектепте оқушылардың санын қалай көбейтуге болады деген жаңа мәселе бәрімізді алаңдатып отыр. Әйтпесе мектебіміздің жалпы Қазақстан мектептерінің, соның ішінде біздің мәдениет мектебінің болашағы зор деп айтуға болады. Үмітжан Рахымқызы, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Біздің эфирімізге келіп, біздің сұрақтарымызға жауап берген үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Еңбектеріңіз жана берсін, өсе беріңіздер. Сіздерге де рахмет. Сұхбатқа шақырғандарыңызға еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Құрметті көрермен қауым, осымен Ашығын айтайық хабар аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.